Ләззат Әбілдинованың бұл күнделікті тірлігі. Жылқыларына шөп салып, керек десеңіз, қиына дейін тазалайды, ал кешке сиырын сауып, сүтінен қаймағын алады. Ұзақ жыл қалада тұрған ол болашағын ауылмен байланыстырып, жылы орнын тастап елге келіпті. Болашақ ауылда деп ойладым. Өйткені ауылда өз тамағын, дүкенге жүгірмейсің. Еңбек істесең, тояды қарын дегенде сол. Ауылға көшуге бел будық. Сол. Ауылдан өз қаражатымызбен үй алып, ескі үйді оны жөндеп, қорас, машинемізді сатып, қора салдық. Оны осы қораны біз салдық. Содан кейін енді мал алуға қаражат жоқ. Содан кейін ауыл шаруашылық қолдау қорына жүгіндік. Содан кейін 2 миллион жаңағы оқып, сертификат алып, 2 миллион кредит деді ғой, сол кредит алдық. Соған мал алып, 7 сиыр алып, сонымен көтеріле бастап, қазір міне 4 жыл істеп жатырмын мен. Кейіпкеріміздің берекелі кәсібін бастағанына да 5 жылға жуықтапты. Осы жылдар аралығында ол мал басын 2 есеге көбейткен. Ендігі мақсаты ауылда сүт фермасын салу. Қазір тіпті құрылыс жұмыстары басталып та кеткен. Субсидия алған жоқпыз. Уже жаңағы бірінші алған несиеден уже пайда көріп жатырмыз. Сол пайдаға біз уже 250-300 квадраттық қора салып, жаңа сүтті ферма шайық дегенбіз. Ферма 50 сиырға шақталып салынбақ. Осылайша елорда белдеуін сүтпен қамтамасыз ететін қуатты кәсіп орынға айналуды көздеп отыр. Бір қызығы, қалада өсіп өнген қыздың мал баққанына таңданатын тұрғындар да көп екен. Талпыныс болса, мен өзі қаланың қызымын, айтпақша айтайтын деген. Қалада өстім, мен мал танымайтын. Қазір менде сондай құштарлық бар. Сонымен қатар шағын шаруашылық қымыз өндірісімен де айналысады. Табиғи сусын әсіресе елорда тұрғындары арасында аса сұранысқа ие екен. Өте жақсы қымызға спос. Қазіргі пандемия уақытында тіпті көп. Мына коронавирус COVID-19 болғасын, кісілер жаңа табиғи жегісі келеді, ішкісі келеді. Жылқының еті жақсы сұрайды, қымызбен қатар жақсы өтеді, қаймақ. Бәрі сүтті өнім, үйдің қолын қазір бәрі түсінді кісілер. Табиғи, жақсы, таза, укол салынбаған, гормон қосылмаған, дәрі-дәрмек қосылмаған деп осылай. Қазір кісілер өте сауатты, соң бәрін біледі. Білікті маман сиыр төлдей сала бұзауынан айырып, бөлек жайлайды, ал сүтін суытпай бірден саудаға шығарады. Астана 70 шақырым ғой бізге Астана. Өз ауылдың ішінде де қазір көп келіншектер сиыр салмайды. Ауылдың ішінде де алып кетеді бізде. Сиыр салғысы келмейді. Бәрі жайлауға жібереді бұзауымен, бұзауы көтерілсін деп. Ал мен бұзауын айырып алып сауамын, оның сүтін өндеймін, сүт өнімдерін. Бұзауларды бөлек мен жемдеп көтеріп аламын. Ләззат Әбілдинова алдағы уақытта жылқы және құс шаруашылығында жандандыруды көздейді. Іскер әйелдің іргелі жобаларына бізде сәттілік тіледік. Абзал Азаматұлы, Азамат Бекмағанбетов, Берік Манап, арнайы Таңшолпан бағдарламасы үшін Ақмола облысынан.